Таң берекелі болсын, құрмет көрермен. Әдетте әлеуметтік тақырыптар қозғаған кезде NEET деген терминнің кейінгі кезде ақпарат айдында жиі кездесетін айтқым келеді. Бұл не? Бұл әдетте not in employment, not in education, not in training, яғни оқымайтын, ешқандай жұмыс істемейтін, немесе арнайы дайындықтан өтпеген деген мағынаны білдіретін осындай термин бар. Және Қазақстанда соңғы нәтиже бойынша, соңғы көрсеткіштер бойынша бұндай жастардың үлесі 15-34 жас аралығында 7.1%, немесе 381 мың адамды құраған екен. Мысалға, осы соңғы тамыз айында Ұлытау облысында адамдардың саны, тұрғындардың саны 220 мыңнан асатын болса, жұмыссыз жастардың осындай 381 мың болуы бір облыстың тұрғындарынан да асып кеткендей, сонда үлкен проблемаға айналып, өте бір өзекті дүниеге айналған. Біліп отырмыз, құрмет көрермен, осы мәселеде жастарға барынша пайдалы ақпарат беру үшін қасыңыздағы отырған жас маман болса, жұмыс таба алмай жүрген болса, сол кісілерге бір кеңес болсын, өміріне жақсы өзгеріс болсын деп, біз қазір студияға Жас Ұлан Бостандығұлын шақырып отырмыз. Жастар онлайн жобасының жүргізіп отырған негізгі авторы. Айта кетіңізші, проблема өте өзекті. Я өте өзекті, бұл енді NEET санатындағы жастар термині 1990 жылы Британияда басталғанмен, бізде осыдан соңғы жылдар ғана NEET санаты туралы, оның нақты кімдер екендігі туралы ақпараттар енгізіліп, енді ғана шығып жатыр. Бірақ енді NEET санаты жылдан жылға көбейіп бара жатыр, бірақ айтса да мемлекет тарапынан әртүрлі бағдарламалармен олар жұмыспен қамтуға бағытталған, кәсіпкерлікке айналысу бойынша түрлі гранттарды беріп жатыр. Енді жалпы мемлекеттік жастар саясаты жоспары бойынша бұл деңгейді әрмен қарай төмендетті, яғни 2029 жылға қарай 3%-4%-ке дейін төмендету жоспары жасалған, яғни. Яғни бұл шарамен күресу бойынша да біраз жұмыстар жасалынып жатыр. Бірақ негізінен айналып келгенде, кейгезде біз NEET санаты дейміз дағын жұмыс істемейді, оқымайтын жастардың барын NEET санаты тықып тастаймыз. Бірақ байқап қарасаңыздар, я, бәлкім оның зейнетақы аударымдары жүрмеуі мүмкін. Бірақ ол мысалы өзіндің жұмысын жасап алуы мүмкін, немесе қолма қол ақша алуы мүмкін. Немесе бізде жастар көп қазіргі таңда әсіресе IT бағытында шетелде жұмыс жасайтын, үйде отырып шетел жұмыс жасайтындар бар мысалы. Сондай да негізгі мәселеге басты назар аудару керек. Егер дәл соны тереңінен зерттейтін болсақ, бәлкім NEET санатына жастардың үлесі одан да аз болар ма еді деген сияқты. Иә, сонымен қатар қазіргі кезде жастарға арналған гранттар саны көбейіп жатыр, иә, сол жайында айтып кетсек. Және де қазіргі таңда осы желтоқсан айында білуімше, естуімше магистратураға түсуге құжаттар қабылданып жатыр, сонымен қатар грант көбірек бөлініпті. Иә, жалпы жастарды жаңа жұмыспен қамтуға бағытталған мемлекеттік кәсіпкерлікті қолдау бағытында гранттар бөлініп жатыр. Ол жаңа қайтарымсыз 1 миллион теңге болсын, 3 миллион теңге болсын, немесе қазіргі таңда жақын арада жауабы шығатын бұл тәуелсіз ұрпақтары жобасы бар, 3 миллион теңге беретін деген сияқты. Одан бөлек бізде білім гранттары да жылдан жылға көбейіп жатыр. Яғни ол деген жастарды барынша сапалы біліммен қамтамасыз ету мақсатында. Енді бүгінгі таңда өзіңіз айтқандай магистратура бойынша, яғни мынау жазда тапсыра алмаған түлектерге, жазда тапсыра алмаған студенттерге мінекей енді қайтадан қабылдау ашты. Бүгінгі таңға дейін барлық кешен тестеуден өтті. Енді бұйырса осы қысқа маусымда бізде магистратурада 3800 грант бөлініп отыр бүгінгі таңда. Яғни қазір енді 26 желтоқсан мен бізде қаңтардың 10 аралығында, яғни 10 қаңтар аралығында құжаттар қабылдау болады. Енді қазіргі таңда кешен тестеу тапсырғандар студенттер мен гранттар айырмашылығы болмаса, бір өте қатты бұл жерде бәсекелестік жоқ, біршама грант ұтып алу мүмкіндігі бар. Яғни егер де жазда түсе алмаған студенттер болса, қазір тапсырып грант егер атануына болады. Негізі, иә, жастардың осындай жаңа осы бір санаттағы жастардың жұмыссыз қалып, немесе бір құлықсыз болып осындай бір топта осындай бір проблемаға айналуы, ол осы бір жастан келесі орта деңгейдегі жасқа дейін ауысу, яғни бұл үлкен бір үлкен әлеуметті экономикалық проблемаға айналу қаупі бар, сондай өте маңызды дүние. Айтап отқан дүниелеріңіз жақсы екен. Тағы да басқа қандай жобалар бар? Мысалы біз еститін едік бұрын, жаңа серпін деген бар, жас кәсіпкер деген бар деген секілді түрлі жобалар бар еді. Иә, енді қараңыз, серпін бағдарламасы ол бізде мынау мектеп бітірген түлектерге арналған, яғни арнайы аймақтарға, біздің солтүстік аймақтарға грант бөледі. Яғни оның ішінде де басым мамандықтар тізбесі бар деген сияқты, сол бойынша
жастар саны көп өңірлерден, яғни басқа өңірлерге ауыстыру мақсатында болады. Одан бөлек енді кәсіпкерлік бағытында да жаңағы айтпен гранттар бар. Одан бөлек жұмыспен қамту бойынша, жұмыспен қамту бізде алғашқы жұмыс орны, немесе жастар практикасы, қоғамдық жұмыс дейтінде жұмыстар бар. Ол деген ол үшін мінекей жаңағы бізде арнайы қазір өңірлерде жұмыспен қамту орталықтары дейміз, немесе мансап орталықтары жұмыс жасап жатыр. Яғни кез келген жас, жұмыс іздеп жүрген жас барып сол жерге жұмыссыз ретінде тіркелетін болса, міндетті түрде оған сәйкес келетін жаңа вакансиялар ұсынылатын болады. Бірақ біздің көбіне жастардың оған қызықпайтыны, яғни біздің жастар көп жағдайда бірден жоғары жалақы алғысы келеді. Яғни оған міндетті түрде тәжірибе жинақтау керек. Мысалы, алғашқы жұмыс орны болсын, жастар практикасы болсын, яғни 6 ай, 12 ай сол жерде жұмыс жасап, одан кейін әрмен қарай сол жерде қалуға мүмкіндікте қарастырылған мысалы. Иә, енді қазір айтып жатырмыз ғой, жобалар көп, гранттар көбірек бөлініп жатыр, бірақ мен қателеспесем 60% адамдар, жастар білмейді ол жобалар туралы. Сол жайында айтсаң, жалпы қай сайттан немесе қай платформадан қараса болады? Иә, негізгі көп жағдайда осы мемлекет бағдарламаға, мемлекет жобаларға жастардың аз қатысуының себебінің негізгі себебі ол ақпараттың дұрыс жетпеуі деп айтады. Яғни бұл жерде жастардың одан бөлек бізде мынау мемлекеттік бағдарламаға деген бір бюрократиялық көзқарасы бар. Яғни ол мемлекеттік бағдарлама оның қағаз басылық көп деген сияқты әлі күнге дейін сондай бір сана қалыптасып қалған. Яғни ол тек қана бір төрт құжат өткізіп арқылы мысалы грант қатысуға мүмкіндік бар екендігін көп жағдайда біле бермейді мысалы. Яғни ол мемлекеттік бағдарлама қойшы оның құжаты көп деген сияқты көп жастар қашып жатады. Одан бөлек жаңа ақпарат дұрыс жетпей жатады. Біз енді осы мақсатта жастар онлайн дейтін арнайы инстаграм парақша ашқанбыз. Бұл 2019 жылы басталған, яғни біз сол кезде мынау министрліктің қолдауымен жастар арасында мемлекеттік бағдарлама түсіндіру атты жобаны жүзеге асырғанбыз. Соның нәтижесінде бұл жастар онлайн парақшасы ашылды. Негізгі мақсат жалпы республика деңгейінде болып жатқан жастарға арналған ақпаратты бір орталықтан тарату. Бүгінгі таңда біз кез келген бағыттағы жастарға арналған ол кәсіпкерлік болсын, басқа оқушы жастарға байқаулары болсын, немесе профориентациялық жұмыстар болсын, біз барлығын сол бір инстаграм парақшасын таратып отырмыз. Яғни бұл дегеніміз бір мысалы бір жылдық жоба жасалып тоқтап қалған жоқ. Біз оны өзіміздің инициативамызбен әрмен қарай жалғастырып отырмыз. Бүгінгі таңда шүкір қазір ол жерде 20 мыңға жуық оқырманы бар. Біршама өңірлердегі жастар орталықтары болсын, басқа да ұйымдар болсын сол жерге тіркелген. Көп жағдайда бізден алған ақпараттар өздерінің парақшасын жасау арқылы жарнамалап отырады. Одан бөлек біз енді жалпы осы мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру барысында биылғы жылы біз үлес деген жобаны жүзеге асырған болатынбыз. Яғни Алмас студенттер альянсының ұйымдастыруымен біз өңірлерге барып 20 өңірде кемі 10 кездесуден 200 кездесу өткіздік. Яғни барып сол жастармен, колледждегі жастармен кездесіп, өзіңіз айтпақша баспана мәселесі, кәсіпкерлік мәселесі, грант мәселесі деген сияқты осы төрт бағытта жастарға толыққанды ақпарат бердік. Біз енді ол кездесу барысында 10 мыңға жуық жасты қамтыдық деп айтсақ болады. Осындай пайдалы кездесулердің болатын уақытын, күнін, барлығын жаңа сіздердің айтқан инстаграм парақшасында біліп отыруға болады. Сіздің бір сұхбатыңызда жастар жаңа өзіңіз айтып қалғанда бюрократиядан қашып бұндай жобаларға атсалысқысы келмейді. Яғни жастарға жастардың тілімен, яғни мынанша төрт құжат жаңа өзіңіз айтқандай төрт құжат тапсырасың, осынша мың теңге көмек болатындай болады деп айту керек. Дәл солай бір екі үш жобаның мысалын келтіріп айтайықшы. Біз енді жастар онлайн парақшасында біздің негізгі ерекшелігіміз мысалы біз жай ғана мысалы грант басталды немесе құжат қабылдап жатыр дейміз. Бізде қазіргі таңда көбінесе бізде жастар акцент қоятын ол яғни ол жерде жүлде қоры мысалы. Біз жазамыз мысалы грант 3 миллион теңге дейміз. Болды. Бұл жердегі цифрды көрген адам мысалы қызығады бірден деген сияқты. Дәл сол сияқты біздің ақпарат беру неміз сонда. Яғни біз мен жаңағыдай түсініксіз тілде емес, жалпы жастарға түсінікті тілде қысқа нұсқа ақпарат береміз. Мысалы қандай жобаларда мысалға келдіңіз? Өзіңізге бір ұнайтын жастар қазір қапы қалмаса екен деген секілді бір екеуі бар ма? Мысалы енді біз көп жағдайдан соңғы уақытта айтып отырмыз, бағана тәуелсіздік ұрпақтары гранты туралы көбінесе ақпарат бердік. Яғни 3 миллион теңге бұл мынау президент бастамасымен басталған еді. Яғни 5 бағыт бойынша мысалы грант берілетін. Сол бойынша біз мысалы барлық жерге ақпарат тараттық, тікелей эфирде өткіздік. Яғни жастарға толыққанды ақпарат болсын деген ниетпен. Енді бұйырса оның жауабы шығады, бірақ енді жалпы мәліметтерге сүйенсек, бұрынғы жылдары қарағанда биылда өтінімдер жылдан жылға өсіп жатыр деген ақпарат бар.
Яғни бұл құжат тапсыру қиын болды ма тәуелсіздік ұрпақтары деген жобаға? Жоқ, ол жерде бар жоқ, бір төрт қана құжат тапсырады. Яғни жобаның өзінің өтінімді, одан жобаның сипаттамасын, одан кейін смета өткізу, яғни есеп қисап, одан кейін жеке куәлік тапсырса болғаны. Білуімше, осы кәсіпкерлер палатасында атамекен атты, тағы да басқа жерлерде осы жобаларға қатысу бойынша тренингтер де өткізіледі екен, иә? Мысалға, өйткені енді бәріміз ойлаймыз ғой, ол жобаға қатыссаң болды, саған жаңа ақшасын бере салады деп. Бірақ оған да ол жобаға қатысқаннан кейін ол ары қарай дөңгелеп жүріп кету үшін ол барынша кәсіпкерлікке, жаңа бәсекеге қабілетті болуы да маңызды шығар. Мысалы, бизнес жоспарды құру, жаңа сіз айтқандай сметаны жасау дегеннің барлығын қарапайым адамдар біле бермеуі мүмкін. Олар бұнша бір тренингтер өткізіле ме? Қай жерден табуға болады? Енді бұл жерде әртүрлі қазіргі уақытта бізде әртүрлі бағытта дәл сол саланы түсіндіріп жүрген мамандар бар, негізі эксперт мамандар. Одан бөлек өзіңіз айтпақшы, жаңағы бізде еңбек бизнес сайтында немесе сол атамекенге баратын болса, яғни арнайы курстар бар. Бұл дегеніміз жаңа сіз айтып отырған бұл 400 айлық есептік көрсеткіш негізінде берілетін гранттар. Бұл дәл сол жұмыссыз жастарға береді. Егер де жұмыссыз деген сіздің анықтама қағазыңыз болса, дәл сол грантқа қатысуға мүмкіндігіңіз бар. Яғни ол жерде тек қана оқытып қана қоймай, оны сіз бір жыл бойы жүзеге асырып, бір жыл бойы яғни арнайы бақылаумен жаңағы сізді жетелеп сол бизнес идеяны жүзеге асыруға көмек көрсетеді. Қазір негізі жастар көбі шетелге оқуға түседі ғой, гранттар үшін, иә, өткен тегін және көбірек бөлінеді. Бірақ мені бір қуантқаны, біздің елімізде әлемдік деңгейдегі жетекші университеттер, иә, біздің елімізде әрбір өңірлерде ашылмақ. Сол жерде қанша гранттар бөлінеді ме, біздің жастар қалай оқуға түсе алады? Иә, бұл жерде енді бізде қазіргі таңда жаңа ғылым және жоғары білім министрлігі жақсы жұмыстар атқарып жатыр. Біршама жоғары оқу орындарының базасында, яғни мысалы әл-фараби қазақ ұлттық университетінің базасында, яғни мысалы ресей университетінің, яғни МИФИ дейміз, сол университеттің мысалы филиалын ашу деген сияқты. Бізде әрбір өңірдегі университеттерде, яғни жаңағы мықты дейтін университеттің базасында сол шетелдік университет ашылатын болады. Яғни ол жерде ол сол университеттің техникалық базасын қолданады былай айтқан кезде. Бірақ дәл сол университетінде мысалы шетелдік университет дипломын алып шығу мүмкіндігі бар былай айтқан кезде. Оған енді қазіргі ашылып жатыр, сол жалпы конкурс негізде тапсырып ол өтуіне болады былай айтқан кезде. Сондықтан да енді қазіргі ашылғаны санаулы, бірақ алдағы уақытта одан да көптеп ашылады. Сондықтан жастарға үлкен мүмкіндік береді. Яғни шетел асып барып шетелде оқымай ақ өз елімізде дәл сол шетелдің білімін алуға мүмкіндік бар. Иә, саясат Нұрбектің бір сұхбатында сол Қазақстанды барынша жаңа білім беру саласындағы үлкен хабқа айналдыру мақсат қойылған айтып өтті. Жаңа солтүстік Қазақстан облысында Қозыбаев университет базасында Аризона университетінің ашылуы, Ақтауда жаңағы германиялық бір білім ордасының ашылуы, осының барлығы, меніңше сіз айтқан үйлердің барлығы әрқашан ұмтылған, хабардар болғысы келетін, талпынысы, талабы бар адамдарға жағдай жасалғанының бір дәлелі. Иә, бұл жерде мынандай ғой, мысалы біз ақпаратты бердік па, яғни осындай жарыс болып жатыр деп, бізде не істейді, асын оқиды, мысалы оқымайды да кейбіреулер, сразу сұрақ қояды, мысалы кішкене ізденушілік те көп жағдайда жоқ болып жатады, яғни қанша жерден ақпарат бергенімен де оны әрмен қарай, мысалы біз төмен жағына толық ақпарат осы сайтта деп қойсақ, яғни сол сайтқа кіруге ерінетін адамдар бар, оның сөзін ашу керек. Сондықтан да енді қатысамын деген адамға мүмкіндік көп, оны пайдалана білу керек және ақпаратты іздеп тауып білетін болса керек, дүниені табуға болады. Яғни пайдалы ақпараттардың барлығы грант болсын, оқуға байланысты болсын, баспанаға қатысты болсын, осы сіздің сайттан, иә, жастар онлайннан, инстаграм парақшадан білуге болады, иә. Құрметті көрермен, ол өте пайдалы парақша деп айтсам болады, өйткені өзім де кеше кіріп бәрін қарап шықтым. Тіркеліп қойыңыздар, қарап отырыңыздар, қапы қалмаңыздар. Ал енді сізге осы бір кеңестер үшін, осы бір топтама үшін алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта осындай пайдалы қоғамға үлкен көмегі тиетін жобаның іске асуына, олардың ары қарай жаңа тасының өрге домалай беруіне тілектеспіз. Көп рахмет.